Қыздар, комбинезон тоқудың екінші бөлімін бастаймыз. Міне, біздер алдыңғы видеода капюшонды, реглан, ілгекке тесік тоқуды үйрендік, и және узор тоқуды үйрендік. Да? Енді арғарай, міне, регланды 13 сантиметр тоқыдық, енді жеңді қалай бөліп аламыз, соны көрсетемін сізге. Енді жіпті инеге саламыз осылай. Ұзындау қылып, қазір жеңді бөлуге бізге керек болады. Бірінші алдын тоқимыз. Қалай тоқып жатырмыз, солай тоқи береміз алдын. Жеңді тек қана оң жақтан бөлеміз, іш жақтан бөлмейсіз. Мына жерде узор, мына жерде міне 6-шы қатар бітті. Басынан бастап 1-ші қатардан бастаймыз узорды. Егер сізде менмен бірдей болса узор, сізде де осындай болу керек. Ал тап осындай болып шықпаса, дымда қалмайды. Самый главный сізде реглан 13 сантиметр болу керек. А узорды сіз өзіңізде қалай келе жатыр, солай жалғастыра беріңіз. Менде қазір осылай болып тұр. Мүмкін сізде бірінші қатар емес, үшінші қатар, немесе алтыншы қатар шығар тоқып жатқан узорыңыздың. Сондықтан солай жалғастыра беріңіз. Дымда қалмайды, егер менікімен сәйкес болмаса. Узорды тоқып шығасыз. Осылай. Сосын алдын тоқып шығамыз. Но соңғы қатар болғасын, бұл жерде уже реглан қоспаймыз, себебі регланды бөліп аламыз. Не регланға келдік. Так. Енді на регланың екі жібі, бір жіпті біз алдыға жібереміз, ал бір жіп жеңге қалады. Мына белгіні алып тастаймыз маркерді. Енді инемізді алып, міне, регланды екіге бөліп тастадық қой. Мына жерден бастап, мына белгіге дейін инемен жеңді бөліп аламыз. Қараңыз қалай. Осылай. На жіптерді иненің жібіне тіземіз. Сосын байлап тастаймыз. Осылай жасаймыз. Жеңнің соңына келдік. Регланның екі жібі. Екі жіпті екі жаққа бөлеміз. Бір жағы жеңге кетеді, бір жағы арқаға кетеді. Осылай бөліп алдық. Мына жерде белгіні алып тастай береміз. Спицын шығарып қойыңыз. Осылай. Енді инені алып тастайсыз да, байлап қоясыз. Мен осылай жеңді бөліп аламыз. Бөліп алды. Енді міне, көрдіңіз ғой да, алды арқасы. Қазір біз росток тоқимыз. Ростоктың қазақшасын таба алмадым. Росток ол мына арқада, арқаның алды ұзындау болады, арты ұзындау болады алдыға қарағанда да, арты. Ертең бала памперс киеді, сол кезде арты қатты тартылып тұрмау үшін мына арқаны біз ұзартамыз шамалы төрт қатарға. Ол үшін біз мына жіппен тоқмаймыз. Міне, мына жіп бұл тұра береді, иә? Бұл тұра береді. Мен басқа жіпті аламын. Басқа жіптерді алдым. Басқа жіппен тоқимын. Мына мотоктар менде осылай тұр. Негізі бір қылып орап алған жақсы. Бірақ мен үлгерген жоқпын оны істеуге. Міне, басқа жіппен мына жіпті біз темейміз. Қалады бұл мына жақта. Қазір біз арқаны төрт қатар, міне, мына жерге дейін тоқимыз, мына регланға дейін. Регланың бір жібін аламыз.
на жіпке келгенде солмен барлығын оңмен тоқисыз да мынаны солмен тоқисыз соңын сосын қайтасыз ар жақпен қайтасыз оңмен тоқып мына соңғыны тағы солмен тоқимыз өйстіп төрт қатар тоқимыз мен сізге қазір барлығын көрсетемін осылай аламыз жіпті өйстіп тоқып жібереміз так міне бірінші жіп тоқылды енді мына жерде міне мына қысқа жіп бар емес осы қысқа жіп ары қарай кетіп қалмас үшін шығып кетпес үшін мен оны екінші жіпке бүйтіп тоқып жіберемін міне қысқа жіпті тоқып жібердім екінші жіппен сосын бұны былай қоямыз да ары қарай мына ұзын жіппен тоқи береміз мына жіп бостан бос тұрмас үшін тоқығанда ыңғайлы болады осылай ары қарай тоқимыз тек қана арқаны төрт қатар тоқимыз регланға жеткенде кездесеміз арқаның соңына келдік мына жерде бір жіп тоқимыз мына соңғы жіпті мына регланың екі жібі ғой соңғы жіпті солмен тоқыңыз теріс тоқыңыз осылай мына белгіні алып тастай беріңіз енді ауыстырып артқа қайтамыз барлығын осылай қалай оңмен тоқып жатсыз тоқи бересіз екінші қатар да? Соңына дейін тоқисыз мына жерден мынаны солмен тоқисыз соңғыны сосын қайтасыз төрт үшінші қатар тоқисыз былай қарай сосын мына жақта соңғысын солмен тоқып сосын қайттан қайтасыз төртінші қатар сіздің төрт қатар осы жерде біту керек міне қай жерде бастадыңыз сол жерде біту керек сосын ары қарай уже мынаны бірге тоқ уже басқа ана жіппен тоқимыз мына жіпті алып тастаймыз жаңа арқаға растопқа қосқан жіпті мына жіпті бұны кесіп алып тастаймыз түсіндіңіз ғой да төрт қатар тоқып шығыңыз осы жерде кездесеміз төрт қатар дегенде общий төрт қатар біз міне жаңа бір қатар тоқыдық мынау міне екінші қатар тоқылып жатыр енді үшті тоқисыз сосын төртті тоқисыз міне арқаны ұзарттық төрт қатарға мына жерден енді мына жіптерді біз алып тастаймыз кесіп болдық бұл жіп керек емес енді пока мына жіптер шығып кетпес үшін мен крючокпен ілмекпен өстіп істеп қоямын міне қараңыз осылай так алдымда камера тұрғасын шамалы ыңғайсыз то өстіп байлап жіберемін себебі мына жердегі жіптер шығып кетпес үшін сосын мына астында қалған жіпті да шамалы тартып жіберіңіз да осылай закреплять етіп қойыңыз бекітіп тоқығанда да ыңғайлы болып тұрады осылай сосын соңында мен сізге мына жіптерді қалай арасына жіптердің арасына тығып тастауды үйретемін көрсетемін енді ары қарай өстіп тоқи береміз жалғастырып так міне алды мына жіптер тұра берсін міне осы жіппен алдын тоқыған ары қарай жалғастырамыз мен мына жерде негізі мына жерде бір екі петля қосуға болады бірақ мен қоспаймын себебі бұл күттай бала кішкентай балаға ол маңызды емес мына жерде бәрібір мына жерде екі үш жіп қосылады тағы да жең тоқыған кезде сондықтан мен мына жерде жіп қоспай сразу ары қарай тоқып жіберемін міне ары қарай жалғастырып тоқи бересіз мына жіпті өстіп оңмен тоқи бересіз ары қарай осылай арқаны тоқисыз иә өстіп ары қарай келесі мына жеңге келгенше дейін тоқып шығасыз міне соңына дейін келдік қазір жеңді бөлеміз мынаны оңмен тоқисыз
себебі ары қарай қазірін алтын тоқып кетес. Женді бұлып аламыз енді тағы да. Ине дайындап қойып. Мына женді бұлып аламыз. Міне мына жерге дейін бөлесіз. Регланға дейін да, мына регланың екі жібі бар ғой. Міне. Мына жіпті женге қосып аласыз. Сосын байлап қоясыз. Міне женді бөліп алдық, байладық, белгіні алып тастадық. Регланың бір жібін женге жібердік. Енді ары қарай міне арқадан бітті ғой, енді алдын тоқимыз. Алдын осылай мен тоқып шығасыз, мына жерде пауза ору тоқисыз. Қыздар, енді міне біз женді бөліп алдық. Алды бөлінді, арқасы барлығы міне бөлінді, рас тоқыдық. Енді мына алдын біз 32 сантиметр тоқисыз. Сосын кездесеміз. 32 сантиметр тоқисыз. Содан кейін мен сізге мына планканы қалай біріктіру керегін бүйтіп көрсетемін. Планканы біріктіру, сосын астынан аяқтарды қалай шығаруды. Капюшонды соңында тігеміз. Осылай тоқи беріңіз. 32 сантиметр тоққаннан кейін кездесеміз. Мына жерде 20 қатар сайын ілгекке тесік қалдыруды ұмытпаймыз. Міне, сана отырасыз, иә? Қараңыз, міне, бірінші тесік қой. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 бұл жерде 10 деп санаймыз, 20 қатар болып саналады. Тағы да мына жерде 10 болған кезде, міне, сана отырыңыз. 1 2 3 4 5 6 7 менде енді 8, 9, 10, тағы да 6 қатар тоққаннан кейін мен дейтін іргекке тесік жасаймын. Сосын узор жалғаса береді, қайталана береді. 6 қатар сайын узорды қайтала отырасыз өзіңіздің. Өстіп жалғастыра беріңіз. 32 сантиметрден кейін кездесеміз. Қыздар, міне тоқып болдық планканы. 32 сантиметр. Мына жерде ілгекке 5 тесігі бар. Соңғы тесіктен кейін тағы да шамалы тоқып 32 сантиметрге жеткіздім. Және мына узор соңғы 6-шы қатармен біту керек. Соны ұмытпаңыз, сол кезде әдемі болып шығады. Белгілерді алып тастадым. Енді мен сізге мына планканы қалай біріктіруді көрсетемін. Так, мына комбинезонды осылай аударып алыңыз, тоқуға ыңғайлы болсын, өзіңізге қаратып алыңыз. Мына тесігі бар планка үстте қалу керек, мына планка астыда қалады. Екеуін осылай біріктіреміз қазір. Ол үшін мына спицаға астыңғы планканың 5 жібін аударып аламыз. 1 2 3 4 5 бесеуін аударып алдық. Енді мына спицті, мына жіп сыртта тұру керек. Мына ортасында, мына арасында қалып қоймасын. Сыртта тұру керек. Соны қадағалап отырасыз. Міне осылай мына қолға алдыңыз. Енді мына екі жіпті, екі спицті бірге тоқимыз, қараңыз. Былай аламыз. Сосын мына жіп тұр ғой, міне. Былай так. На бірінші жіпті іліп алдық. Енді екінші жіпті іліп аласыз да. Осылай. Мынаны арасынан өткіземіз. Осыны екінші жіптің арасынан өткіземіз. Шығарып жібересіз екі спицаны. Осылай шамалы тартып қоямыз, себебі мына жерде арасы шамалы не істеп қалады. Ашылып қалмасын. Тартыңғырап істеңіз, дымда алмайды. Сосын екінші жіп тоже осылай. Құртыңыз ғой, екеуін бірден аламыз. 1 2 осылай екеуін өткіземіз, шығарамыз. Тағы да үшіншісін осылай. Артындағы. Осылай. Үшінші енді төртінші.
И соңғы жіп бесінші. Міне, мына спица босады, бұны алып тастаймыз. Ары қарай тоқи береміз. Енді біздер қазір осы қатарда барлығын оң тоқып шығамыз. Келесі қатар, міне, мына жерге келген кезде тоқтайсыз, сол кезде кездесеміз. Бүйтіп айналдырып оңмен тоқып шығамыз барлығын. Қыздар, міне, соңына жақындадық. Міне, соңғы мына жіп қалған кезде біз қазір бұны тоқмайсыз. Соңғы жіпті, міне, мына қатар басталайын деп тұрған жіп қой. Бұл жіп келгенде міне бір жіп қалып тұр ғой. Соны біз қазір екеуін бірге тоқып жібереміз. Себебі қазір біз бұны оңмен тоқып жіберіп, сосын ары қарай солмен бастасақ, теріс тоқумен, мына жерде қараңыз, мен сізге көрсетіп отырам. Арасында осындай тесік қалып қояды. Сол тесік қалмау үшін біз қазір мына екі жіпті бірге тоқып жібереміз. Сосын осы жерден жаңа қатар басталатын болады. Мына жерге белгі қойып қойыңызға болады, маркер. Мен қоймаймын, себебі маған көрініп тұр бұл басталған жаңа қатардың басталуы. Енді келесі қатарды біз солмен тоқимыз. Немесе теріс тоқу деп айтады. Осылай, ішке қарай. Егер біз комбинезонды мана тоқыған кезде тек қана оңмен тоқып отсақ, енді бізде мынау айналдырып тоқу болады. Айналдырып тоқығасын жерде біз ауыстырып отырамыз. Бір қатар оңмен тоқимыз, бір қатар солмен тоқимыз. Енді осы екінші қатарды біз осылай теріс тоқып шығамыз. Не, екінші қатарды бітірдік. Енді сіздеріме қараңыз, мына планканы қосқаннан кейін тағы осындай примерно 3-3,5 сантиметрде тоқу керексіз. Менде ол где-то 10 қатардай болады. Міне, 2 қатар бітірдік. Енді тағы да 8 қатар тоқимыз. Менде сол кезде 3 сантиметр болады. Егер сіз басқа жіппен тоқып жатсаңыз да, қарап отырыңыз, енді сантиметрмен өлшеп. Сосын мына қазір енді келесі қатар оңмен тоқимыз, одан кейін қатар солмен тоқимыз. Где-то 8 қатардай тоқимыз. Соңғы қатар бізде солмен біту керек. Осылай біту керек, түсіндіңіз ғой да? Осылай. Мына оңмен емес, теріс тоқумен бітіп тұру керек. Сосын мына жерге келген кезде мен сізге уже мына планканы, мына 5 жіпті қалай бөліп алып, ортасына осындай қылып екі аяқты қалай шығаруды көрсетемін. Қазір айналдырып тоқи беріңіз, оң сол оң сол, сосын солмен бітіріңіз соңғы қатарды. Себебі аяқты, екі аяқты бөлген кезде біз уже оңмен бастаймыз. Жақсы ма? Сол кезде кездесеміз. Қазір енді келесі қатар бізде оң болады, содан кейін сол болады, тоқи беріңіз. 3 сантиметрден кейін кездесеміз. Не қыздар, тоқып болдық. Менде 3 емес, 4 сантиметр шықты. Себебі шамалы ұзартайын деп ойладым. Бала памперс киеді, көтен жағы бос тұрсын деп. Енді міне мына жерде барлығын санап шығасыз. Неше жіп бар спицада? Менде 100 жіп шықты ровно. 100 жіп, иә? 100-ден 10-ды алып тастайсыз. 90 қалады. 90-ды 2-ге бөлеміз. 45 жіптен қалады. Әр аяққа біздер 45 жіптен қалдырамыз. Қараңыз. Мына бірінші 5 жіпті бөліп қоямыз маркермен. Содан кейін 45 жіпті санайсыз. Санағаннан кейін белгі қоясыз. Одан кейін 5 жіпті бөліп тағы да белгі қоясыз. Сізде мүмкін 45 болмауы мүмкін де, тап мен құсап санаңыз бірақ. 96 жіп болсын, 80 жіп болсын, сіз 10 жіпті алып тастаңыз, потому что мына 10 жіп мына ортасында қалады. Мына жерде біз екі аяқты бөлген кезде ортада қалады.
сол 10 жіпті алып тастаңыз да, қалған санды 2-ге бөліңіз. Егер тең бөлінбесе 2-ге, 1 жіп қалып қоятын болса, тындағымай, ол 1 жіпті сосын бірге мына жерге келгенде, бетік бірге 2-ін қосып тоқып жібергенде тең болады. Түсіндіңіз ғой да? Қазір менде міне 90 жіп, 100 болды, 100-ден 10-ды алып тастадым мына ортаға келетін. 90 жіпті 2-ге бөлдім, 2 аяққа 45 міне жіптен қалды. 2 аяққа қалдырасыз солай. Сізде енді санап шығасыз. Тағы да түсіндірем. Сонда шыққан саннан 10-ды алып тастаңыз, сосын 2-ге бөліңіз. Енді қараңыз. Мен мына 2 аяқты 1-ге тоқимын. Мына 1 спицаға салып, 1 бізге салып, осылай тоқимын. 2 аяқты 2 бөлікті тоқуға болады. Қазір біз мына ортасын бөліп алғаннан кейін мен сізге көрсетемін, қалай тоқу керегін. Жіпке, инеге жіпті салып алыңыз. Сосын, қараңыз міне. 1 2 3 4 5. 5 жіпті осылай бөліп аламыз. Осылай тұра берсін. Инені алып тастамаңыз, қазір келесіні арт жағында сөйтіп бөліп аламыз, мына тұра берсін. Мына маркерді алып тастайсыз. Сосын, егер сіз 2 аяқты 2 бөлік тоқығыңыз келсе, онда мына аяқты бөліп аласыз, бөлік басқа инемен жіпті салып аласыз да бөліп алуыңызға болады. Бірақ мен 2-ін 2 аяқты 1-ге тоқимын. Міне, мына жіп ол мына так оң жақ аяққа қалады. Міне, оң жаққа қалады. Мына жіп мен екінші жіпті бастаймын. Мен осылай орап алдым, ыңғайлы болсын деп жіптерімді. Енді міне қараңыз. Міне, мына жіп мына оң жақ аяққа қалады. Осылай тұрады, иә? Ал мына аяққа біз жаңадан басқа оралған жіпті бастаймыз, мотокты. Міне. Қазір қаншама көтерейін, көрініп тұрсын. Міне, бізде 2 моток жіппен бірден тоқимыз 2 аяқты. Маған солай ыңғайлы. Сізде үйреніп кетерсіз солай тоқуға. Міне, мына жерге біз ұзындау қылып жіпті алып қаламыз, себебі соңында мына ортаны тығып тастаймыз. Сол үшін жіпті ұзындау қылып алып қалыңыз, мына жаңадан бастап атқан жіптен. Осылай. Где-то 20 сантиметрдей алып қалыңыз. Мына ішіне салып жіберіңіз бүйтіп. Сосын енді тоқып бастаймыз. Міне, мына жіп қалып тұр. Бұл жіпті қазір біз мына екінші аяқты тоқыған кезде бастаймыз. Мына жаңадан басталған жіппен бастап тоқимыз. Оңмен тоқисыз барлығын. Инеге міне салып қойдыңыз, тұра береді олай. Енді міне бірінші. Екіншіні мен дейді мына мотоктан емес, екінші жіпті мен мына жаңа алып қалған жіппен тоқып жіберемін, себебі солай бекітемін мына жіп қашып кетпес үшін. Тоқуға да ыңғайлы болып тұрсын. Осылай. Сосын бұл жіпті алып қойып, мына жіпті алып, мотоктан шығып тұрған жіпті алып, ары қарай тоқи береміз. Түсіндіңіз ғой да, бекітіп қоямыз. Осылай оңмен тоқып шығамыз. Мына осылай тұра береді. Соңына дейін емес, міне, мына қойған белгіге дейін бүйтіп 45 жіпті осыға дейін тоқып шығамыз. Міне, соңына келіп қалдым. Осылай тоқып шығамыз. Міне, соңғы петля. Енді мына белгіні алып тастауымызға болады. Мына жердегі инемізді тауып аламыз. Міне, мына жерде бастадық қой. Енді мына 5 жіпті солай инеге аударып аламыз, мына жіпке. Белгіні алып тастай беріңіз.
Не услай. Мне надо ставить там, нам байлап қоямыз. Услай байлап қоямыз. Траверс. Бұны екі аяқ тоқ болғаннан кейін тігеміз. Енді міне біз жаңа намотокты тоқып болдық, да? Бұны былай қарай қоямыз. Так, мен жағымды байлағанда астына мен істеп жібердім. Жіп астына кетіп қалды. Міне бөліп алдым. Мына жіп жаңа тоқып болдық, бұл жіпті былай қарай алып қоямыз. Мына жерден біздер мына лескісін былай шығарып қойған ыңғайлы болады шамалы. Тоқығанда ыңғайлы болады. Мына жағынан да солай шығарып қойыңыз. Осылай тұрсын. Енді келесі екінші аяқты тоқимыз. Оны мына алдыдан шығып тұрған жіптен. Мына жіп бітті міне. Мынау алдыдан шығып тұрған жіппен тоқимыз. Мына екеуін біріктіреміз осы аяқты. Сізге түсінікті деп ойлаймын. Егер екі бөлек тоқығыңыз келсе, екі аяқты, онда мына аяқты бөлек бір жіпке не істеп алыңыз, тізіп аласыз да, бөлек қойып қоясыз да. Бірінші мына аяқты бүйтіп айналдырып тоқып шығасыз. Аяқты біз 15 сантиметр тоқимыз, содан кейін ары қарай тағы 7 сантиметр, 8 сантиметр аяғына резинка тоқимыз. Бірінші мына аяқты тоқып шығып, сосын екінші аяқты мына жерден жіп қосып, екінші аяқты да тоқуға болады. Мен өзім өстіп екі аяқты бірден тоқығанды ұнатамын. Себебі екеуі бірден бітеді. Солай маған ыңғайлы. Қараңыз енді мына жіп тұр, міне, бөлек тұр. Ал мына жіп басқа екінші жіптен шығып отыр. Енді осылай тоқимыз. Мына жерде бірінші тоқығанда шамал өстіп тартып отырыңыз. Арасы тағы да ашылып қалмасын, бірақ соңында тіккен кезде барлығы жабылады. Сонда да тартып отырыңыз. Бос істемеңіз. Бос тоқымаңыз, тығыздау қолыңыз. Именно мына жерді тығыздау қолыңыз. Қалған жерлерді қатты олай тығыздауға маңызды емес. Осы тіке береміз ары қарай. Өстіп оңмен соң мына жерге келгенше дейін тоқып шығамыз, айналдырып. Мына жерді көрсетіп жіберейін сізге. Мына жерде жаңа былай лескін шығарып қойдық қой. Осылай тоқисыз да, міне осын мына жақтан бетіп тартып шығарып, ары қарай тоқисыз. Айналдырып. Ары қарай тоқи бересіз, дымдалмайды. Осылай тоқи бересіз. Екінші аяқтың соңына келдік. Енді міне мына жіптерден шатасып кетпеңіз, мына жіпті былай алып қоямыз. Екінші жіпті бастаймыз. Екінші жіп міне. Мына жіптерден шатаспасаңыз барлығы оңай. Мына жерден шығарып қойыңыз, лескіні ыңғайлы болсын тоқуға. Осылай. Мына жерде жалғаймыз. Бұл әлі жалғанған жоқ қой бізде. Жалғаймыз. Мана бастағанда біз оңмен тоқыдық. Енді солмен тоқимыз. Мына алдыға келген кезде жаңа қатар басталады бізде. Енді солмен тоқимыз. Осылай айналдырып оң сол тоқи бересіз екі аяқты. Осылай міне. Тартыңыз шамал. Өстіп ары қарай тоқи бересіз. Осылай айналдырып тоқимыз. Бітіп тоқып келесі, мына жерге келгенде, міне аяқ біткен кезде, сол кезде кездесеміз. Осылай айналдырып солмен тоқып шығыңыз. Мына аяқты. Мына аяқ тұрады пока. Міне аяқтың соңына келдік, солмен тоқып отырмыз. Осылай. Міне. Енді мына жіпті былай қарай қоямыз. Келесі аяқты келесі мына жіппен тоқимыз. Өзінің жібімен. Мына жерден
Шпилескін шығарып қоямыз, ыңғайлы болсын. Так, шыпты алдық. Бұл аяқты солмен тоқиымыз. Қалаймын солмен тоқыдық. Солай солмен тоқиымыз. Мына жерде мына оңмен тоқтық қой. Мына бірінші жіпті осылай тартып қойыңдар. Тартыңырақ қойыңдар. Осылай. Бұл да солай айналдырып тоқып жатырмыз. Бір қатар оң, бір қатар сол. Тек мына жерде екі аяқты біріктіріп қойып тоқып жатырмыз. Ешқандай өзгерген жоқ, мен өстіп айналдырып тоқып жатырмыз. Мына алдына келгенде қатар бітеді. Мына қатар біткен кезде мына жерде қазір біз солмен тоқып шығамыз ғой. Бітті. Оңмен тоқимыз енді. Өстіп айналдырып келіп оңмен тоқығанда содан кейін солмен тоқимыз. Өстіп айналдырып тоқи береміз. Мына екі жіпті тек шатастырып алмаңыз. Екі мотоктан шығып тұрған екі жіп. Бір моток, а не бір моток. Мынаны ішіне салып қойған себебім ыңғайлы болсын деп салып қойдым. Осылай тоқи бересіз. Міне аяқтың соңына дейін келдік. Солмен тоқып бітірдік. Енді келесі қатарды бастаймыз. Мына екі жіптің орнын ауыстырып қоямыз. Осылай ауыстырып қоямыз. Енді келесі қатар тоқимыз. Қазір мен алдында тұрмағасын шама ыңғайсыздау. Міне келесі аяқты бастаймыз осылай. Енді оңмен тоқимыз. Осылай чередовать етіп отырамыз. Ары қарай уже оңай болады. Мен сізбен осы қатарды тоқып шығамын. Ары қарай өздеріңіз тоқисыз. 15 сантиметр. Сосын барып кездесеміз. Міне аяқтың соңына келдік. Енді келесі жіппен тоқимыз. Мына жіпті былай қарай қоямыз. Кешіріңіз. Келесі жіппен тоқи береміз ары қарай. Қатар біткенше тоқимыз. Қыздар қараңыздар, екі аяқ шығып келе жатыр. Осылай ұзынынан айналдырып тоқи беріңіз. Мына алдына келгенде жаңа қатар басталады. Ауыстырып отырасыз, оң тоқып, сол тоқып 15 сантиметр тоқимыз. Міне қыздар, 15 сантиметр аяқтың балауын тоқыдық. Енді біздер спицын ауыстырамыз. Біздер мына жерде номер 5-пен тоқсақ, қазір номер 4-ке ауыстырамыз. Резинка шамалы тығыздау болып тұру үшін, аяқты жақсы қысып ұстап тұру үшін. Әр 4-ші жіпті 2-ін 4 пен 5-ті бірге тоқып отырамыз. Қазір қараңыз. Бірінші оң тоқимыз, сол, оң, сол. Сол болған кезде бұны теріс тоқып жібереміз. Міне. Оң, сол, оң, сол. Мынаны былай тоқимыз теріс тоқу үшін. Бер жағынан аламыз. Осылай екеуін бірге тоқимыз. Тағы да оң тоқимыз, сол тоқимыз, оң, сол. Мына жерде теріс тоққанда тағы да бер жағынан алып тоқимыз. Әр 4-ші жіпті өстіп қысқартып отырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Так, мына жерде соңына келдік. Мына балақтың бер жағының соңына. Төртінші, мен екеуін бірге тоқиым. Бір, екі, мына жақтан сосып шығарып жібереміз спицымызды. Тартып аламыз. Балақты ауыстырамыз. Мұны қарап отырыңыз. Міне солмен бітірдік. Оң. Енді екеуін бірге тоқисыз. Төртінші болды. Тағы да оң, сол, оң, екеуін бірге
Осылай соңына дейін қысқартып шығамыз. Мына бір балақты бітірдік. Енді екіншісіне көшеміз. Спицін былай шығарып қоямыз. Спицін. Мына жіп үстіңгі жақта қалсын. Осылай. Енді екіншісін тоқимыз. Так. Осылай келтіріп алыңыз. Мынаны бүйтіп тартып шығарып қойыңыз. Не, екінші балаққа келдік. Тоқимыз тағы. Оң, сол, оң, сол. Өстіп тоқи береміз. Осылай соңына дейін тоқыңыз. Не, екі аяқты тоқып болдық. Мына спицін алып тастаймыз. Бұл мен қазір жеңді тоқимыз. Екі резинканы бітірген соң. Так. Осылай. Енді ары қарай осылай айналдырып тоқи беріңіз. Оң сол, оң сол. Қараңыз. Сол. Осылай айналдырып, енді пауза ору тоқи бересіз. Оң солымен резинка шығарамыз. Примерно 8 сантиметр тоқыңыз. Одан ұзын қылғыңыз келсе, өзіңіз қараңыз қалай сізге ыңғайлы. 8-9 сантиметр болса да болады. Осылай айналдырып тоқи беріңіз. Сосын ең соңына келген кезде 8 сантиметр тоқып, қалай жіпті, мына балақты жабуды көрсетемізге. Міне қыздар, қараңыздар, 8 сантиметр тоқып болдық. Резинканы енді жабамыз. Жапқанда біздер эластичный способпен жабамыз. Созылмалы қып. Мына резинка осылай созылып әдемі болып тұрады. Аяққа кигенде ыңғайлы болады. Ең бірінші жіпті тоқып жібереміз. Екінші жіпті. Осылай жіпті іліп аламыз да, мына сол, сол болғасын жерде осылай іліп аламыз да, ішке қарай тоқимыз. Қараңыз, тағы да көрсетем міне. Екінші жіпті тоқмай тұрып, бірінші мына жіпті былай, былай қарай ілеміз. Былай емес, былай. Сосын тоқып жібереміз. Міне, ішке қарай, теріс тоқыдық. Енді бір-біріне бүйтіп ілеміз. Бір, екі. Екеуін бірден әлеміз. Енді мына жерде оң ғо, жаңа біз бұлай әлдік ба, енді бұлай әлеміз. Түсініңіз ғо, бұлай емес, бұлай әлеміз. Өзімізге қарай. Оң тоқиымыз, сосын бір-біріне әлеміз. Бір, екі. Міне. Енді сол, сол үшін, солды тоқу үшін осылай. Бұлай қарай емес, енді ар қарай елеміз жіпті. Осылай. Сол тоқыдық, бір-біріне елеміз. Енді оң. Оңды өзімізге қарай елеміз. Сосын бір-біріне кегіземіз. Осылай. Сол. Міне, ары қарай елеміз. Тоқимыз. Кегіземіз. Оңды өзімізге қарай елеміз. Енді ары қарай. Осылай соңына дейін екі аяқты да жауып шығамыз. Қазір мына бірінші аяқтың соңына келген кезде мен сізге көрсетемін қалай бітіретінімізді. Осындай әдемі болып шығады. Шеті. Міне соңына келдік. Соңғы екі жіпті тоқимыз. Мм.
Не осылай. Бітірдік. Енді қараңыз. Мына жіпті кесеміз, алып тастаймыз. Мына жіпті кесіп алып тастадық. Енді ілмекпен, крючокпен осылай аламыз да, мына жерге тартып тұрып осылай көріп тұрсыз ғой. Жабылды. Сосын мына жіпті арасына тығып тастауға болады. Қазір мен көрсетейін сізге қалай. Мен осылай мына жіптердің арасына өстіп тығып тастаймын. Көрінбей тұрады. Көрдіңіз ба? Жерде арасына бүлінбей кіріп кетеді. Осылай. Соңына дейін мына жерге де тығып тастап, содан кейін мына іш жақтан бүйтіп іліп аласыз да, ішіне кіргізіп қоясыз. Міне мына соңына дейін келіп шамалы былай тартып қойыңыз. Содан кейін мына іш жағынан бүйтіп іш жағына қарай жіпті өстіп тығып жіберіңіз. Сосын арасына осылай осылай істеп мына жерден түбінен кеспеңіз, шамалы алып қалыңыз орын, осылай тығып тастайсыз. Болды, көрінбейді. Осылай екінші балақты тоқып шығыңыз, сосын кездесеміз. Міне қыздар, екі балақты бітірдік. Қайырған кезде осылай әдемі болып тұрады. Осылай жабылды. Енді мен сізге жеңді көрсетем. Мына тігетіндерді ең соңында тігеріміз. Қазір мен сізге жеңді қалай шығарамыз. Соны көрсетем. Міне қараңыз. Мына жерде бізде байлаулы тұр. Шешеміз. Енді қараңыз. Мына жіптерді спицаға тиеміз. Бірінші мына жерден шамалы жіп шығарамыз. Ортадан біреуін аламыз. Осылай. Көріп тұрсыз ғой. Енді екінші жіпті аламыз. Мына арасынан қараңдар. Қатты созылып тұрған жіпті алмаңыз. Мындай болып. Мына жерден осылай қатты созылмайтын жіптен аламыз. Сосын мына бір жіпті алайық. Үш жіп осылай жарайды. Тоқығанда барлығы бірге еді осылай. Міне осылай. Енді ары қарай осылай тізіп аламыз мына жіптерді. Мына спица номер 5. Төртті алып тастадық. Төртпен тек қана манжеттерді тоқимыз. Жеңнің резинкісін, аяқтың, балақтың резинкісін тоқимыз. Осылай мына соңына келгенше дейін тізіп аламыз. Міне мына соңғы жіпке дейін келдік. Енді мына жерден екеуін аламыз тағы да. Міне мына біреуін аламыз. Қатты тартылып тұр. Міне мына астыңғысын аламыз. Сосын мына бір жіпті аламыз. Осылай. Енді міне мына жіпті алып тастаймыз. Бұл керек емес енді. Енді қараңыз. Жаңадан жіп қосамыз. Жаңадан жіпті шамал ұзындау қылып алып қалыңыз. Не, тоқып болғаннан кейін мына жерді қараймыз. Егер арасында тесік қалып қойып жатса, соны мына ұзындау қылып алып қалған жіппен жабамыз. Так, қараңыз. Мына жерде не алған жіпті осылай крест қылып алып тоқыңыз, осылай, иә. Не, осылай. Так. Не. Бірінші жіп тоқылды. Екінші жіпті
Бірінші жіпті мына қысқа жіптен алдық, екінші жіпті ұзын жіптен аламыз. Ары қарай тоқи береміз осылай. Мынаны да міне көрдіңіз бе? Көтерген жібіміз ғой. Көтерген жіпті осылай өстіп аламыз. Арасында қатты тесіктер қалып қоймас үшін, сосын мына алып қалған ұзын жіппен мына қалып қойған тесіктерді дұрыстап бекітіп жібереміз. Сол кезде көрінбейді олар. Енді осылай оңымен тоқып шығамыз, соңына дейін соңына келгенде кездесеміз. Міне қыздар, соңына келдік, қараңыз. Мына екі жіпті тоқимыз. Енді мына көтерген екі жіпті қараңыз, былай емес, былай айналдырып осылай алыңыз. Тартып қойыңыз. Екі соңғы жіпті де өстіп айналдырып жіберіңіз. Міне. Бітті. Бірінші қатарды, екінші қатарды теріс тоқимыз солмен. Міне. Осылай. На бірінші жіпті тартыңғырап қойыңыз, өстіп тартып-тартып тоқыңыз шамалы тығыздау қылып. Екінші жіпті де ары қарай өзі жайлап бостау қылып тоқи беріңіз. Осылай. Өстіп айналдырып тоқи беріңіз. Мына жерден астына келген кезде бір қатар бітеді. Міне мына жіпке келген кезде оңымен тоқисыз, келесі қатарды. Балақты қалай тоқыдық, жеңді де тап солай тоқисыз, айналдырып тоқи бересіз. Бір оң, бір сол қылып. Мына жерде міне қолтықта да астында міне жаңадан қатар басталады. Сөйтіп тоқи беріңіз. Қыздар, жеңді тоқып бітірдік, 15 сантиметр. Енді мына бестік спицаны төртке ауыстырамыз. Балақты қалай қысқарттық, әрбір төртінші жіпті солай жеңді де қысқартамыз. Міне, мына спицамен бес, мына төрттік спицамен бастаңыз. Оң, резинка бір де бір, сол тоқиыз, оң. Міне, бір, екі, үш, төртінші екі жіпті бірге тоқиыз, теріс тоқумен, солмен. Осылай. Бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт. Осылай соңына дейін тоқыңыз, соңында кездесеміз. Қыздар, соңына келдік. Міне қысқарттым екеуін енді. Бір, мынаны қысқарттым. Бір, екі, үш, екеуін бірге төрт. Бір, екі. Мына соңғы жіп солмен біту керек. Сол кезде сізде тоқуыңыз дұрыс болып шығады. Егер мына жерде келіспей жатса, екіден екеуін тоқып жіберуіңіз керек. Бір оң, бір сол қылып. Соңғысы солмен бітіп тұру керек. Соған келтіріңіз. Так, мына бестік спицын алып тастаймыз. Бұнымен екінші жеңді тоқимыз. Қазір мына резинканы оң солмен примерно 6-7 сантиметр тоқып шығуыңызға болады. 6 немесе 7. Қалай сізге ұнайды. Сосын кездесеміз. Қыздар, жеңді 6 сантиметр тоқып шықтым. 6,5 сантиметр шықты. Менде енді қалай біз балақты жаптық, тап солай жеңді де жабамыз. Бірінші тоқып жібереміз. Содан кейін сол тоқимыз, сол ары қарай елеміз. Сосын бір-біріне кегіземіз. Тап осылай соңына дейін жабасыз. Енді міне оңды жабу үшін бер қарай елеміз. Сосын жабамыз. Бір-біріне кегіземіз. Осылай соңына дейін жауап шығыңыз. Соңында кездесеміз. Міне қыздар, соңғы жағына келдік. Қазір мына жіптерді жауап тастайым. Сосын екінші жеңді біз қалай осы жеңді тоқыдық, тап солай тоқып шығыңыз. Ешқандай өзгеріс жоқ. Тап осылай жабасыз. Сосын сізге қалай тігуді көрсетемін. Міне спицын алып тастаймыз. Мына жерде балақты қалай жаптып, тап солай жабамыз. Мына жерде ілмекпен іліп алыңыз.
Сосын. Міне осылай. Өстіп әкелесізді. Бетшіңіз болды. Мына жағын кесіп тастаңыз. Болды жіпті кесіп тастадық. Арасына тығып тастаймыз. Не мына жіпті осылай алып арасына тығып тастаңыз. Осылай соңына дейін тығып тастаңыз. Екінші жеңді тап осылай тоқыңыз. Қыздар, қазір мен капюшонды тігуді көрсетемін. Инені осылай сабақтап алдық. Енді мына жіп алып қалдық қой алдына. Егер салып қалмасаңыз, осы жіптен бүйтіп қиып алыңыз да, ұзындау қылып. Жіпті инеге салып алыңыз сабақтап. Міне қараңыз, жіптің ұзындығы осындай болу керек. Осындай болу керек. Енді қараңыз. Тіккенде іш жағынан тігеміз. Осылай. Мынау сырты ғой міне, да? Біз ішке қарай айналдырамыз. Осылай. Қазір. Міне, мына бірінші жіптен бастаймыз. Мына тұрған жіптерді осыларды тігеміз, біріктіріп. Не осы екі жіпті бірінші, ең бірінші осы екі жіпті аламыз. Осылай. Так. Бірінші жіпті алдық. Енді екінші жіп. Бізге көрініп тұр ғой, да? Осылай. Сосын, міне, мына жіптен шығардық, мына жіпке кіргіземіз қасындағы. Осылай жалғастырып тіге береміз, қасындағы жіпке кіргіземіз. Міне, шығарған жіптің қасында тұр ғой. Мына жіптің қасында тұрған жіпке өстіп кіргіземіз. Сосын, осылай тіге бересіз. Ең бірінші жіпті алған кезде шамалы тартыңғырап жіберіңіз. Екеу бірігіп тұрсын. Осылай. Түсіндіңіз ғой, да? Осылай қасындағы жіпке кіргізіп, өстіп тіге бересіз. Мынандай тартып қойыңыз. Жер шамалы әдемілі болып тұр. Себебі мына жерді былай қайырамыз ғой біздер. Осылай ары қарай тіге беріңіз. Соңына келгенде кездесеміз. Міне қыздар, соңына келдік. Капюшонды тігіп шықтым. Енді мына жерде соңғы тігіп жіберіңіз. Сосын жіпті кесіп алып тастаңыз. Мына қалған жіпті бекітіңіз крючокпен, ілмекпен. Сосын мына жіпті тығып тастаймыз. Сізде қандай комбинезонда жіптер бар, барлығын осылай тығамыз. Мына арасына. Барлық жіптерді осылай тығып тастай беріңіз.
Осындай ашық жерлерді инемен осылай бекітіп жібереміз. Болды, осылай жарайды. Жердім дағылмайды. Кесіңізді ручокпен бекітіп, сосын жіпті тығып тастаңыз. Өзіңіз қарайсыз, сізде қандай мықты ашық жерлер болса, со жерлерді жіппен, инемен жауып тастаңыз. Сосын мына жіпті былай тығып тастауға болады арасына. Осылай көрінбейтін қалып. Слай. Енді мына екі аяқтың ортасын қалай тігеміз? Қазір мен сізге көрсетемін. Мына жіпті байлаған босатыңыз. Слай босатып алыңыз. Міне, екі жақты екі спицаға кигіземіз. На 5 жіпті алып қалдық, соны спицаға бетіп тізіп алыңыз. Осылай. Мына жіпті алып тастаңыз. Қыздар, қараңыздар. Мына жерде біз аяқты жалғаған кезде, аяққа жіпті, осындай ұзын жіп алып қалдық. Сол жіпті инеге сабақтап аламыз. Қазір мына екі ортаны тігеміз. Ең бірінші мына жерді қалай тігеміз? Міне қараңыз, мына жерде міне екі осындай жіп тұр. Мынаны аламыз бірінші. Сосын мына недегі спицадағы жіпті аламыз. Шешіп алыңызды, тартыңыз. Тартыңыраңыз. Екінші міне тұр ғой, осы жіпті алыңыз, спицадағы жіпті алыңыз. Шешіп алыңызды, тартыңыз. Тартыңырап қойыңыз, арасында ешқандай ашық жерлер қалып қоймасын. Енді келесі, міне, көріп тұрсыз ғой, міне, мына жіпті аламыз, сосын спицадағы жіпті аламыз. Осылай. Мына жерде міне. Мына жіпті, сосын спицадағы жіпті аламыз. Осылай. Келесі жіп. Келесі жіп. Осылай 5 жіпті тігіп шығыңыз. Тартыңырап отырыңыз. Ұмытпай. Осылай. Осылай. Екі спицін босатып алып тастадық. Енді тартыңырап қойдыңыз ғой, мына бүйтіп мына үстіден алыңыз. Мен жіп үстімен бітіп тұр, үстіден алыңыз. Мына екі жіпті осылай қараңыз. Міне мына жерде жіп қалып тұр, бүйтіп іліп жіберіңіз. Мына жерде барлығын қадағалап отыруға болады. Лишний жіптер қалып қоймасын, барлығы тартылып әдемі болып тұрсын. Осылай. Енді мына жіпті ішке қарай бетіп кіргіш беріңіз. Іштен бекітеміз. Сыртынан емес, іш жақтан бекітеміз.
кесіп тастаймыз. Тағы бір тексер жүрек. Нормально. Енді мына жерде мына бекітек. Тартып, сосын тығып тастаңыз. Осы араларына тығып тығып жіберіңіз, көрінбей тұрсын. Мына жалғаған жіптерді осылай крючокпен арасына тығып тығып тастаңыз. Міне, тігілді барлығы. Арасы міне осындай әдемі болып шықты. Қолдың да асты әдемі болып тұр қолтық. Міне, енді екінші жеңді тоқып болғаннан кейін кездесеміз. Қыздар, міне қараңыздар, комбинезон дайын. Осындай әдемі комбинезон шықты. Енді ілгек тікпей тұрып, бұл комбинезонды бірінші біз жуамыз. Машинкаға жууға болады, және қолмен жууға болады. Тазикке салып. Машинкаға салсаңыз, именно деликатная стирка қойыңыз, немесе ручная стирка шерсти, немесе просто ручная стирка болады, соған салыңыз. Кәдімгіде обычно стирка қоймаңыз, себебі бұл тоқылған зат, жіп, бұндай жаңағы киімдер тоқылған, оларды обычно жаңа стиркаға салмаймыз. Оны бәріміз білетін шығарсыздарды. Теріс айналдырасыз комбинезонды, жеңін барлығын теріс айналдырып алып, сосын барып салыңыз машинкаға, іш жағын сыртқа қаратып, сосын режим шерстия қойып, жуып алыңыз ручной стиркой, немесе деликатнымен. Содан кейін кептіруге осылай сүлгі жаясты, сушилкеге жайып қойға болады. Сүлгі жаясты, сүлгінің бетіне осылай кептіріп аламыз. Осылай жайып қоясыз, өзі кебеді. Кепкеннен кейін негізі өтекпенді отпаривать етуге болады. Бірақ отпаривать етуге қатты отпаривать етуге болмайды. Жай ғана тек бетін бітіп, өтекпен өте шығасыз болды. Парды басып. Қатты баспаңыз, қатты жақындатпаңыз өтекті, алыстан жайлап өтіп шығыңыз болды. Сол жарайды. Егер машинка болмаса, қол мен тазикке бірінші су құясыз. Бұндай тоқылған заттарды порошокпен жумаймыз. Шампунь немесе қазір дүкендерде специально осында тоқылған заттарға дайын жаңағы нелер бар, гель, сондай алуыңызға болады. Мен өзім шампуньмен жуам. Егер машинкеге салмасаңыз, тазикке су, жылы су, қан жылым су құйып алыңыз, шампунь шамалы тамызыңыз, сосын барып мына комбинезон салып қойыңыз. 15-20 минут тұрсын, ішінде содан кейін басып шығарасыз. Сықпай суға болмайды. Сүлгіге орап басып алыңыз. Ана суы, комбинезон суы сүлгіге сіңсін. Сосын басқа сүлгі жайып қойып, соның үстіне кептіруге болады. Суға болмайды. Сол. Енді ілгек тігесіз өзіңізді. Қараңыз, менде мындай хендмейд деген ілгектер. Бұндай ілгектерді тоқма жіптер сататын жерден сатып алуға болады. Мен өзім негізі бұны Алиэкспресстен заказ беріп алдырғанын бұрын. Сояқтан алдырсаңыз, 100-200 данасын арзанға алуға болады. Сосын осындай хендмейд деген бирочкалар. Мен де бұны да Алиэкспресстен заказ беріп алдырғанмын. Капюшонға тығып қоюға болады, осылай тігуге болады, немесе бүйтіп қайырып тығып қоюға да болады. Әдемі болып тұрады осылай. Жеңге тығып қоюға болады, немесе мына жерге тығып қоюға болады, енді оны өзіңіз қарайсыз осылай. Қалай сізге ұнайды, солай осында. Егер болмаса, мұндағы ұнайды, тек ілгек тығып қойыңыз.
Міне енді осындай комбинезон тоқылдым. Егер менің бір қателерім болып атса, кешіріңіздер. Бірінші мастер-классым. Және шамалы. Енді сөйлегенде де қателіктер болған шығар енді. Бірақ комбинезон тоқып болдық. Мен түсінікті деп ойлаймын барлығы. Егер түсініксіз болса, комментарийге жазыңыз сұрақтарыңызды. Жауап беруге тырысамын. Барлығыңызға рахмет. Сау болыңыздар.